Парламент мәжілісі елбасы Нұрсұлтан Назарбаевқа қатысты заңдарға өзгерістер енгізді. Конституциялық заңдарға түзету енгізіліп, тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаевтың қауіпсіздік кеңесі мен Қазақстан халқы ассамблеясына өмір бойы төрағалыға тоқтатылды. Алайда бұл заңдар жалпы отырысқа шығарылмай, мәжілістің комитет отырысында қаралып, сенатқа жолданды. Өздеріңізге мәлім, Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаев қазір билікті толық қолына алды. Кеше ғана видео үндеу жариялаған елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың өзі де мұны растады. Яғни елде орын алған жаппай тәртіпсіздіктерге дейін Назарбаев тұңғыш президент ретінде қауіпсіздік кеңесіне өмір бойы төрағалық ету құқығында болған еді. Қаңтар трагедиясынан соң қауіпсіздік кеңеске басшылық ету құзыры Тоқаевқа өтті. Осылайша Назарбаев өзін қатардағы зейнеткермін деп жариялады. 2019 году передал полномочия президента Қасым Жомарту Тоқаеву. И с тех пор являюсь пенсионером. И в настоящее время нахожусь на заслуженном отдыхе в столице Казахстана и никуда не уезжал. Президент Қасым Жомарт Тоқаев обладает всей полнотой власти. Он председатель Совета Безопасности. В скором времени он будет избран председателем партии «Нур Отан». Осыған орай парламент мәжілісі елбасына қатысты заңдарға өзгеріс енгізіп, оны заңдастырды. Бұл деген заңды қазіргі шешімдерге сәйкес келтіру сол мақсатына. Біздің заңнама комитеті бұл деген заңның сапасына жауапты. Сондықтан заңды сәйкес келтіру үшін осындай тек қана осы инициатива. Былайша айтқанда, это юридическая правка. Тұңғыш оның құқы бар осы екі ұйымды басқаруға. Сол құқы алынып тастады, басқа қалған құқықтар бәрі қалды. Демек, тұңғыш президент елбасы деген заңнан осы екі ұйымды басқару? Тек қана басқару соған атысты. Ал мүшесі бола ала ма? Мүшесі бола алады, әрине. Парламенттің алдында сөйлей алады, маңызды мәселелер қаралғанда үкіметте де сөйлей алады. Басқа құқықтар қалды бірінші тұңғыш президент елбасы заңында. Елбасы туралы, Қазақстан халқы ассамблеясы туралы және Қазақстан республикасының қауіпсіздік кеңесі туралы конституциялық заңдарға енгізілген түзетулер сенатқа жолданды. Ендігі қауіпсіздік кеңес төрағалығын қолына алған мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев ассамблея мен билік партиясын басқаруды да қатар алып жүрмек. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан.